эксклюзивті ақпараттарыңызбен бөліссеңіз. Экс студияларын жақсы екен. Иә. Сәлеметсіздер ме? Эфирде эксклюзивті сұхбат. Студиямыздың бүгінгі қонағы Қазақстан Республикасы парламент сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаев. Қош келдіңіз. Мәулен Сағатханұлы, енді жыл аяқталып келе жатыр, иә, атқарылған іс аз емес, әдеттегідей ой түйіп қорытындылайтын уақыт келген сияқты. Жылдың басында сенатқа сіздерге мемлекет басшысы мынау халықтың әлеуметтік жағдайын жақсартыңдар, соған арналған реформаларға жағдай жасап, заңнамалық жаңа көмек көрсетіңдер деген сияқты тапсырма берді, иә. Осы іс қазір қалай жүзеге асып жатыр? Жалпы енді қазір парламенттің алдындағы, оның ішінде сенаттың алдында тұрған ең негізгі мақсат президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бастамасымен жүзеге асырылып жатқан реформаларға заңнамалық негіз қалыптастыру. Енді осы бағытта биыл көптеген жұмыстар жасалды деп айта аламыз. Жалпы енді бәрін қарап отырсақ, осы биыл 90-нан астам маңызды заңдарды парламент қабылдаған екен. Енді оның ішінде экономикамызға қатысты, кәсіпкерлікке қатысты, енді салық жүйесіне қатысты басқа да заңдар болғаны белгілі. Соның ішінде енді осы бір жылды былай сараптайтын болсақ, 2,5 айдай жылдың басында сенат бүкіл парламенттің функцияларын атқарды. Енді мәжіліс сайлауы кеткен кезде біз енді бүкіл парламенттің функцияларын атқарып, сол кезде де көптеген заңдарды қабылдадық. Жалпы енді осы заңдар реформаларды жүзеге асыруға сондай тиісті, керекті құқықтық негіз қалыптастырды. Оның ішіндегі енді ең бір кейбір маңызды заңдарға тоқтала кетейік. Енді ауыз толтырып айтатын заңдардың бірі ол әкімшілік реформаларды жүзеге асыруға бағытталған заң. Енді жалпы біз енді әділетті Қазақстанды құрып жатырмыз. Экономикамызды дамытудың жаңа үлгісін қалыптастырып жатырмыз. Енді барлық қойылған мақсаттарға жету үшін біздің басқару жүйеміз тиімді болу керек. Басқару жүйеміз тиімді деген сөз, ол енді көп құзыреттерді орталықта ұстай бермей, үкіметтің қолында ұстай бермей, оларды үкіметтен мемлекеттік органдарға беру керек, және де жалпы орталықтан жергілікті жерге беру керек. Осы мақсаттарға жету үшін біз енді тиісті заңды қабылдадық. Бірнеше жүз функция үкіметтен мемлекеттік органдарға және орталықтан жергілікті әкімдерге берілді. Сонда енді биыл қабылданған үлкен заңдардың бірі ол әлеуметтік кодекс. Жалпы енді Қазақстанның саясатының негізгі басымдығы халықтың әл-ауқатын арттыру. Енді бұған дейін енді әлеуметтік саладағы саясат көптеген заңдармен реттелетін болатын, солардың бәрін дұрыстап, осындай біз енді маңызды заңды қабылдадық. Әлеуметтік кодекс халыққа мемлекеттік қызметтерге, мемлекеттің әлеуметтік көмегіне қолжетімділікті қамтамасыз етуге мүмкіндік берді. Сондай ақ биыл қабылданған үлкен заңдардың бірі ол заңсыз алынған активтерді қайтаруға арналған заң. Енді бұл заң аясында да қазір үлкен жұмыстар басталып жатыр. Салық жүйесін, жалпы сенаттың жұмысы, парламенттің жұмысы тек қана заң шығарумен шектелмейді. Енді парламент ол ең жоғарғы өкілді орган. Енді осы функцияларды жүзеге асыру үшін сенатта биыл 170-ге жуық әртүрлі іс-шаралар ұйымдастырылды. Парламенттік тыңдаулар бар, үкіметтік сағаттар бар, конференциялар, дөңгелек үстелдер бар, комитеттердің кеңейтілген отырыстары бар. Енді біз енді осы маңызды іс-шаралардың аясында реформалардың нақты бағыттарын талқыладық. Үкіметтің алдына маңызды сұрақтарды қойдық. Шешілмей жатқан түйткілдердің шешілуіне осы іс-шаралар арқылы өзіміздің үлесімізді қосуға тырыстық. Сондай-ақ биыл депутаттарымыз 180-ге жуық үкіметке сауалдар жолдады. Енді сауалдар болған кезде енді әр сауалда көптеген мәселелер көтерді. Әр нақты өңірде, мысалы, су мәселесі, мынандай түйткілдер шешілмей жатыр, осыны былай шешу керек деген ұсыныстар айтылып жатады. Сондай-ақ енді мына халықты әлеуметтік тұрғыдан қорғауға байланысты көптеген сауалдар жолданды. Әртүрлі салаларға қатысты біраз мәселелерді біздің әріптестеріміз сенаторлар көтерді. Сол себепті енді
жалпы биыл сенаттың жұмысы президентіміздің реформаларын жүзеге асыру тұрғысынан экономикамызды дамытуға, халық әл-ауқатын арттыруға бағытталған саясатты тиін жүзеге асыру тұрғысынан сенаттың жұмысы нәтижелі болды деп ауыз толтырып айта аламыз. Әрі қарай да жұмыстар жалғастыру керек. Енді барлығын енді шешіп тастадық деп айту қиын шығар. Бірақ енді жаңағы мен айтқан 90-нан астам заң қабылданып жатыр. Өте ауқымды жұмыс. Ол енді өте ауқымды жұмыс. Оған 22-ші жылы 80-ге жуық заң қабылдағанбыз. Енді 2022-ші жылдың негізгі ерекшелігі саяси салаға қатысты және саяси реформаларға қатысты көптеген, оның ішінде конституциялық заңдар қабылданған. Референдумнан туындайтын заңдарды қабылдадық. Енді сөйтіп біз енді былтыр қабылданған құжаттарымыздың нәтижесінде біздің саяси жүйеміз жаңғырып жатыр. Биылғы қабылданып жатқан заңдардың ерекшелігі олар экономикамызды дамытуға, кәсіпкерлікті дамытуға және халықтың әл-ауқатын арттыруға бағытталған сондай енді маңызды заңдар. Сондықтан енді осы жұмыс әрі қарай жалғасатын болады. Жақсы. Енді жаңа өзіңіз жоғарыда айтып қалдыңыз, иә, заңсыз алынған активтерді қайтаруға қатысты. Осы заң жалпы көпшіліктің талқылауына ұшырады, иә, халық өте қызығушылық танытты. Маңыздылығын айтып кетсеңіз және өзіңіз бұл жеке азамат ретінде оның нәтижесін көріп жатсыз ба? Жалпы біздің президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлының саясатындағы ең негізгі басымдықтардың бірі сыбайлас жемқорлықпен күрес. Енді кезінде президентіміздің сайлауалды бағдарламасында да бұл мәселелер көтерілген болатын, енді оны білесіздер. Осы бағытта жүйелі жұмыстар жүзеге асырылды. Әділетті Қазақстанды бәріміз құрып жатырмыз. Әділетті Қазақстан дегеніміз ол ең алдымен заңның үстемдігі. Заңды барлық азаматтар жағдайына, туыстығына, қарым-қатынастарына қарамай барлық азаматтар заңды орындауға міндетті. Осы тұрғыдан келген кезде заңның үстемдігін қамтамасыз ету аясында сыбайлас жемқорлықпен күрес енді бұл өте маңызды бағыттардың бірі екені анық. Енді көптеген жұмыстар жасалды. Соның ішінде осы сіз жаңа өзіңіз көтеріп отырған парламент қабылдаған заң жалпы елімізде осы сыбайлас жемқорлықпен күресті бір жаңа деңгейге шығарды деп айтсақ артық болмайды. Осы заңның аясында арнайы комиссия құрылды. Ол комиссияны премьер-министр басқарады, оған парламенттің депутаттары да кірді. Комиссия енді осы заң салынған активтерді қайтару мәселесін қарастырып жатыр. Сондай-ақ бас прокуратураның ішінен заң салынған активтерді қайтаруға арналған арнайы комитетті құрылды. Сондай-ақ заң салынған активтерді енді оны басқару керек, олардың енді тиімді жұмыс істеп тұруын қамтамасыз ету керек. Сол үшін арнайы басқару компаниясы да заң аясында құрылды. Сол себепті енді заңнан туындайтын негізгі іс-шаралар қазір енді жүзеге асырылып жатыр. Соның нәтижесінде енді заң қабылданғаннан да көп болған жоқ қой. Бірақ сол осы заң қабылданған айлардың ішінде елімізге 1 триллион теңгеге жуық активтер, қаражаттар қайтарылды. Енді 1 триллион деген енді өте үлкен қаражат. Енді ол енді әжептәуір емес, енді ол біраз үлкен қаражат. Сол қаражат қазір еліміздегі инфраструктураны дамытуға, мектептер салуға, әлеуметтік үлкен нысандар салуға жұмсалуды. Ары қарай бұл жұмыс жалғасатын болады. Бұл енді осымен енді жұмысымызды аяқтадық деген әңгіме жоқ. Бұл енді үлкен жұмыстың басы. Келесі жылы бұл жұмыс жалғасады. Басқа да енді заң салынған активтер қайтарылатынына ешқандай күмән жоқ. Осы барлық қаражаттар халықтың игілігіне жұмсалуда. Бұл бағытта керек болса біз тағы да заңдарды арға жетілдіреміз. Жалпы енді мына президентіміздің реформалары аясында сыбайлас жемқорлықпен күресті жалғастыратын боламыз. Жаңа әрі қарай жетілдіреміз дедіңіз ғой, енді қоғамдық пікірді көрген боларсыз. Көп жағдайда мына белсенділер тарапынан мынадай пікір білдірілді. Бұл жалпы сол олигархтарға, қалталылардың өздеріне ыңғайлы заң деген сияқты. Осыған қатысты. Олай деп айтуға болмайды.
Бұл заңның негізгі мақсаты, сол енді кезінде әртүрлі жолдармен, заңсыз жолдармен алынған қаражаттар бар, сонымен шетелге шығарылған қаржылар бар. Енді солардың барлығын қазір енді заңды жолмен мемлекетке қайтарып, сол активтердің қаражаттарын халыққа, халықтың игілігіне жұмыс істеуін қамтамасыз ету. Сондықтан енді бұл заң халық мүддесінен шығатынына толықтай сенеміз. Сондай-ақ сот жүйесін де ары қарай дамытуымыз керек. Бұл үлкен бағыттардың бірі. Сот жүйесінің ашықтығы, тиімділігі, қолжетімділігін қамтамасыз ету. Осы мақсатқа жету үшін енді биыл да, өткен жылы да біз енді бірнеше заңдарды қабылдадық. Бірақ реформалар бұл бағытта жалғасып жатыр. Сондықтан келесі жылда осы сот жүйесіне қатысты біз тиісті заңдарды қабылдаймыз деп ойлаймын. Жақсы. Биылғы жолдауда енді жалпы өңдеуші секторды дамытуға баса назар аударылды. Біз енді бизнес арнада отырғаннан кейін бизнеске қандай жағдай жасалып жатыр деген сұрақты қоймай кетпеске болмас. Жалпы биыл қабылданған заңдар бизнестің жағдайын жақсартуға оң ықпал ете алады деп ойлайсыз ба? Әрине, оң ықпалын бұл заңдар ететініне ешқандай күмән жоқ. Енді сондай бір дұрыс ықпалы да болып жатыр. Мысалы, енді өндеуші өнеркәсіпті көтеріп жатырсыз. Жалпы бұл мәселені біз сенатта үнемі көтеріп жүрміз. Осы бағытқа байланысты біз енді өзіміздің іс-шараларымызды өткізіп жатырмыз. Келесі жылы үлкен парламенттік тыңдау өткізсек пе деген ниетіміз бар. Жалпы өндеуші өнеркәсіпті дамыту үшін 3-4 мәселені шешуіміз керек. Мысалы, бірінші мәселе ол өндеуші кәсіпорындарды шикізатпен қамтамасыз ету. Өндеуші өнеркәсіп дегенде олар өндеу керек қой бір нәрсені, иә, сондықтан сол өндейтін енді мұнай өнімдері болсын, басқа да енді сондай шикізат болсын, соны қамтамасыз етуіміз керек. Оған дейін бұл мәселеде үлкен түйткілдер болғаны жасырын емес. Шикізатпен қамтамасыз ету. Екінші мәселе осындай кәсіпорындарды ұзақ мерзімді қолжетімді несиелермен қамтамасыз ету. Солай ғой? Иә. Бұл екінші мәселе. Үшінші мәселе, осындай егерде өндіруші секторды дамытамыз десек, онда олардың өнімдерін сату. Төртінші, ол бір салықтық жеңілдіктер қалыптастыру. Енді олар осындай өнеркәсіптер, осындай кәсіпорындар аяқтарына тұрып кеткенше, сондықтан бір салықтық жеңілдіктерді қамтамасыз етілсе, енді олардың жұмысына бір үлкен көмек болары айқын. Осындай төрт мәселе бар. Басқа да мәселелер бар шығар, бірақ негізгілерін айтатын болсақ, енді соған байланысты президентіміздің жолдауында көптеген мәселелер көтеріліп, нақты тапсырмалар берілді. Соларды жүзеге асыру үшін біз енді тиісті заңнамалық шешімдерді қабылдап жатырмыз. Шикізатпен қамтамасыз ету. Қазір енді біздің сенатта жер қойнауын пайдалануға арналған заңда тиісті нормалар бар. Басқа да заңдарда, заң жобаларында осындай мәселелер қазір қамтылып жатыр. Сондықтан біз енді өндеуші өнеркәсіпті шикізатпен қамтамасыз ету аясында нақты шешімдерді қабылдап жатырмыз. Тиісті өзгерістер заңдарға енгізілуде. Ары қарай енді біз оларды депутаттардың бақылауында ұстайтын боламыз. Екінші мәселе ол енді қолжетімді несиелермен қамтамасыз ету. Оған дейін енді үлкен банк жүйесіндегі проблемалардың бірі ол енді банктердің өзінің бос қаржыларын мемлекеттік бағалы қағаздарды алуға жұмсап, кәсіпорындарға, бизнеске тиісті деңгейде несие бермеу мәселесін де біз бірнеше рет үкіметтің алдында көтерген болатынбыз. Жолдауда бұл мәселеге байланысты президентіміз нақты тапсырмалар берді. Енді осы тапсырмаларды орындау аясында біздің мемлекетіміздің банкілері ұлттық банкінің ноталарын бұрын сатып алатын болса, оған салықтан босатылған болатын. Енді кезінде сөйтіп енді банктік лоббидің әрекеттерінің нәтижесінде жасалған енді сондай заңдар ғой. Енді бұрынырақ жасалған заңдар. Біз енді сол заңдарды қазір өзгертіп, егер де біздің банкілеріміз ұлттық банкінің ноталарын алып жатса, онда салық төлейді, тиісті деңгейде барлық салықтар төлеу керек деп, сөйтіп біз енді сондай заңдарға өзгерістер енгізілдік. Заң қабылданып жатыр, енді 1 наурыздан бастап күшіне енеді. Банкілерге неге
Осындай мысалы ұлттық банк банктің ноталарын сатып алу ұтымды болды. Өйткені салық жоқ. Бір жағынан, екінші жағынан кепілдендірілген табыс көзі. Тәуекелдер өте аз. Бизнеспен жұмыс істеу керек жоқ. Бизнеспен де жұмыс істеу оңай емес, оны қарау керек, оны есептеу керек. Тәуекелдері бар, басқасы бар. Қайтарылмауы мүмкін. Сондықтан банктерге осындай енді бағалы қағаздарды алып тынышқана отыру. Оған дейін пайдалы болған сияқты. Енді осындай саясаттарға жалғастырмау үшін біз енді оларға салықты да салып атырмыз. Осы қаржы жүйесімен жұмыс істейтін агенттікті өз тарапынан тиісті шешімдерді қабылдауда. Сөйтіп банкілер енді осы қаржыларды кәсіпорындарға, шағын және орта бизнеске береді деп сенеміз. Енді ары қарай біз енді осы мәселені бақылап отырамыз, керек болса ары қарай да заңнаманы жетілдіреміз. Сондай-ақ өндеуші өнеркәсіпті дамыту үшін өнеркәсіпті дамыту қорында біз күшейтіп жатырмыз. Енді Байтерек холдинг аясында осындай қор бар, оған біз тиісті қаражаттарды бөлдік, басқа да сондай тетіктер бар. Солардың жұмысының нәтижесінде осы бағытқа, осы секторға біраз қаржылар беріледі, тиісті несиелердің қолжетімділігі қамтамасыз етіледі деп сенеміз. Бұл енді несие мәселесі. Үшінші мәселе ол енді осы біздің өндеуші өнеркәсіптің өнімдерін сату мәселесі. Бұған байланысты да біз тиісті заңдарға өзгерістерді енгізіп жатырмыз. Нақты айтатын болсақ, бұл жерде екі бағыт бар. Бірінші ол экспортқа шығару. Осындай кәсіпорындарға көмектесу үшін арнайы экспорттық кредиттік агенттік құрылып жатыр. Жылдың аяғына дейін біз тиісті заңды қабылдап, ары қарай енді осы агенттік өзінің жұмысын ұйымдастырып, тиісті кәсіпорындарға өз өнімдерін сыртқа шығаруға өзінің көмегін береді деп сенеміз. Сондай-ақ жер қойнауын пайдаланушы компаниялар бар. Енді үлкен-үлкен компаниялар, шетелдік компаниялар бар. Олардың ішінде солар да біздің өндіруші өнеркәсіптің өнімдерін алу керек. Сөйтіп біз енді солардың арасындағы байланыстарды дұрыстайтын болсақ, бұл енді өндеуші сектор үшін өте үлкен енді нарық. Осы мақсатқа жету үшін біз қазір енді өзіміз жұмыс істеп отырған заңдардың аясында да осындай өзгерістерді енгізіп жатырмыз. Жақын арада қабылдаймыз. Сөйтіп бұл мәселе де заңнамалық тұрғыдан шешіледі деп сенеміз. Жақсы, қарап отырсақ, осы жыл бойы парламентте аймақтағы мәселелерді шешуге арналған бірқатар заңдар қабылданды, иә. Жылдар өткеннен, бірақ енді сыртқа шықсақ, ауыл аймаққа біз енді тілші болғаннан кейін жиі барамыз. Байқасақ, сол бәз баяғы қалпы, иә, жолдар жөнделмеген, инфрақұрылымдар нашар, халықтың табысы төмен, яғни жағдай көтерілудің орнына төмендеп бара жатыр. Осыны қалай жақсартамыз? Енді біз былай экономикамызды басқаша қалай дамытамыз дегенде агросекторды дамытуымыз керек, экономиканың драйвері ауыл шаруашылығы болуы керек дейміз. Бірақ ауылда жағдай жоқ. Қайтпек керек? Енді жалпы ауылдағы жағдай дұрыстамай, мемлекетімізді дамыту мүмкін емес екенін түсінікті. Сол себепті енді ауылдық жерлерді дамытуға, ауыл шаруашылығын дамытуға мемлекеттің тарапынан үлкен мән берілуде, тиісті бағдарламалар бар, мемлекет басшысының бастамалары бар. Соларды жүзеге асыру аясында көптеген жұмыстар жасалып жатыр. Мен енді бір-екі ғана сізге мысалдарды айтып кетейін. Енді ауылдар дамымай жатыр, жағдайлары болмай жатыр, қаржы бөлінбей жатыр деп айтқан енді ол артықта болатын шығар. Мысалы, келесі 24-ші жылдың бюджетінің өзінде біз өңірлерді дамытуға 7 триллион теңге беріп жатырмыз республикалық бюджеттен. Оның ішінде ауыл шаруашылығын дамытуға, ауылдық жерлердің инфраструктурасын дамытуға, әлеуметтік нысандарды салуға және басқа да мақсаттарға жұмсалатын қаржылар. Сол себепті енді ол 7 триллион теңге деген ол енді қыруар қаржы. Сондықтан енді осы қаржыларды дұрыстап игеріп жатса, әкімдер бұның өзі біраз енді мәселелерді шешуге мүмкіндік береді. Осы қаржылардың ішінде тек ауылдың ішіндегі жағдай дұрыстап, ауылдың ішіндегі жолдар бар. Сонымен енді әлеуметтік нысандар бар, соларды жаңғырту мәселесі бар, басқа да сұрақтар бар. Соларға
ауыл ел бесігі деген бағдарлама бар. Соның аясында бил 200 миллиард қаржы бөлінді. Келесі жылда енді осыны шамада қаражаттар бөлініп отыр. Сонымен қатар ауыл аманат деген бағдарлама бар. Ауыл аманат деген бағдарлама бұл енді ауылда тұрып жатқан ағайындарға микрокредиттерді беруге арналған сондай арнайы біздің мемлекетіміздің бағдарламасы. Осы осындай бағыттың аясында ауылда тұрып жатқан ағайындарға енді мал сатып алып өсіру үшін, кәсіпкерлік жасау үшін микрокредиттер беріледі. Немесе үйлердің қасындағы қосалқы шаруашылықты дамыту үшін микрокредиттер беріледі. Немесе ауылдың ішінде бір енді шағын кәсіпкерлікті дамытамын деген бір ниеттері болса, соған несие беріледі. Жалпы енді бұл 100 миллиард дегенде енді ол көп емес шығар. Енді ары қарай республикалық бюджеттің мүмкіндігі болса, бұл қаражаттар көбейетіні анық. Жалпы енді ауылдарды дамытпай елімізді дамыту мүмкін емес деп айтып жатырмыз. Енді ауылдарды дамыту үшін не істеу керек? Енді екі-үш нәрсе ғой негізінен. Бірінші нәрсе ол енді ауылдың инфраструктурасын дұрыстауымыз керек. Жолы бар, әлеуметтік объектілері бар, ауруханасы бар, мектебі бар. Енді екінші мәселе ол енді адамдардың табыс деңгейін бір тиісті деңгейде ұстап, табыс көздерін көбейтуіміз керек. Енді заңды табыс көздерін әрине, ол кәсіпкерлік бар, жұмыс орындарын ашып беруіміз керек. Сондықтан бұл енді екінші мәселе ол енді адамдардың енді бір тиісті деңгейдегі табыс деңгейін қамтамасыз етіп, ары қарай сол табыс деңгейін көтеру мәселесі бар. Бұл екінші. Үшінші енді ауылда агроөндірісті дамыту, ауыл шаруашылығын дамыту. Енді ауылдың енді негізі ол ауыл шаруашылығы, сондықтан енді осы үш мәселені шешетін болсақ, біз енді ауылдарды ары қарай дамытамыз, өркендетеміз. Жаңа мен айтып отырған қаражаттар осы үш мақсатқа жетуге бағытталып жатыр. Халықтың әл-ауқатын арттыру, инфраструктураны дамыту және ауыл шаруашылығын агроөнеркәсіпті дамыту. Жақсы, ал өзіңіз жауапты азамат ретінде сол халықтың жағдайымен танысу үшін ауыл аймаққа жиі барып тұрасыз ба? Бұл жерде енді бір нәрсені айтуымыз керек. Сенат осы конституциялық өзгерістердің негізінде өңірлердің мүддесін қорғайтын негізгі институт, негізгі палата ретінде қалыптасты. Бүгін сенаттың құрылымын қарасаңыздар, енді біздің 50 депутатымыздың 40 ол өңірлерден сайланады. Өңірлердегі азаматтар, мәслихат депутаттары бәрі жиналып, енді кандидаттарды қарап, соның ішінен бір кандидат таңдайды, соны Астанаға жібереді. Сол сенаторлар ең алдымен сол өңірлердің өкілдері. Сол себепті біз енді қазір бүкіл жұмысымызды заң шығару кезінде де бір шараларымызды ұйымдастырған кезде де өңірлердің мәселесін біз енді негізгі басымдылық ретінде өзімізге анықтап отырмыз. Біздің жаңа мен айтып кеткен енді біраз шараларды өткіздік деп жатырмыз ғой, солардың барлығын сараптасаңыз, олардың көбі өңірлерде өткен шаралар, немесе өңірлерге қатысты шаралар. Шағын және орта бизнес мәселесін талқылап жатсақ, біз енді негізінен ол өңірде қалай болып жатыр бұл жұмыс, әкімдер не істеп жатыр, мына өңірде жағдай қалай, ана өңірде қалай болып жатыр деген осы тұрғыдан қарастырамыз. Сол себепті бүгінгі күні бүкіл осы сенаттың жұмысы сол өңірлердің мәселесіне тікелей қатысты деп айтсақ артық болмайды. Заңдарды қараған кезде де біздің өңірлерден сайланған депутаттарымыз заңдарды қарайды. Су мәселесіне қатысты болса, бұл өңірде жұмыс істемейді. Мынандай олқылықтар, яғни елеусіз қалдырып отырған жоқпыз дейсіз ғой. Елеусіз қалдырып отырған жоқпыз. Біз бұдан бөлек өңірлердің мәселесін шешуге негізгі басымдықты беріп отырмыз. Сол себепті жаңа бюджетті айтып жатырмыз. Бюджетке біз көптеген өзгерістер енгіздік. Ол өзгерістер сол өңірлердің дамуына қатысты өзгерістер негізінен. Депутаттық сауалдарда негізінен өңірлердің мәселесі көтеріледі. Ауылдардың, аудан орталықтардың мәселесі көтеріледі. Сол себепті енді бүгінгі күні біздің палатамыз Қазақстан облыстарының ауылдарының дамуына өзінің біраз үлесін қосып жатыр деп
айтуумузга негиз бар. Бул жерде тагы бир маселени айтып кетейин. Биздин депутаттарыбыз үнөмө халыктын ичинде жүрөт. Мен өзүм да энди байкап отурсаңыздар, энди сиздер да андасында көрсөтүп коесуздар. Биз мен өзүм да үнөмө сол облустарга барып, халык менен кездешүүгө тырысам. Үнөмө сол энди халыктын ичинде болууга биздин депутаттарыбыз тырысып, биз энди сондай мүмкүнчүлүктөрдү палата башчылыгынын тарабынан берип отурбуз депутаттарыбызга. Барып, өнөрлөрдөгү үлкен чараларга катышып, халыктын ичинде болуп, халыктын энди бир маселелерин эстеп, сону келип, палатада көтөрүп, солай жумуш иштөөнө мүмкүнчүлүктөрдү жасадык. Сол себепти бүгүнкү күнү сенаттын депутаттары сол энди 3-4 айда бир ирет гана өнөрлөргө чыгып аткан жок. Үнөмө керек болсо барады. Комитеттердин кеңейтилген отурустары өнөрлөрдө өтөт. Биздин депутаттар негизинен сол энди өнөрлөрдө халыктын ичинде жүрүп, маселелерди эстеп, энди өздөрү баарын түшүнүп, түртүп алып, сол суроолорду сенатта көтөрүп атыр. Биз өз тарабыбыздан палата ретинде аларды өкмөттүн алдына коюп, алардын чечилүүнө өзүбүздүн бир септигибизди тийгизүүгө жумуш иштеп атабыз. Жакшы. Сенат азыр алдагы 3 жылга арналган бюджетти карап, 180 түзөтүү енгизип, кері кайтарды, э? Онда халықтың әл-ауқатын осы мемлекеттік бюджеттің есебінен шешу, я, соған көп басымдық берілген. Енді әлеуметтік шығындардың үлесін 40%-дан асыру, бұл қалай ойлайсыз, халықты масылдыққа үйретпей ме? Бұл жерде енді масылдық деген мәселеге енді біз өте ат үсті қарамауымыз керек. Мынау масыл, мынау масыл емес деп енді олай енді біз бөле алмаймыз, иә. Енді мысалы, бұл енді өте нәзік мәселелер ғой. Бұл жерде масылдық деп қарамау керек бұл мәселені. Бұл мемлекеттің өзінің әлеуметтік мақсаттарын жүзеге асыруы деп қабылдау керек. Біз әлеуметтік мемлекетті құрып отырмыз. Халықтың алдында мемлекеттің жауапкершілігі бар. Сол себепті мемлекет басшысының шешімімен біздің бюджетіміздің кем дегенде сол енді 40%-дай көлемі әлеуметтік мақсаттарға жұмсалуда. Енді 40% деген көп нәрсені айтпау мүмкін. Мысалы, біздің келесі жылдың бюджетінің шығыс бөлігі 24 триллион. Енді осылай қарастырайық. 24 триллион деген қыруар қаржы ғой енді. Сол 24 триллионның 40% дегеніміз 10 триллион теңге. Сол қаржылар әлеуметтік салаға жұмсалады. Уақыт өте келе ол азая ма? Әлеуметтік салаға бөлінетін қаражаттың көлемі қалай өресі? Бұл жерде енді ол әлеуметтік салаға берілетін қаржы азаяды деп айтуға болмайтын шығар. Жалпы бұл қаржылар адами капиталға салынып жатқан инвестиция деп біз өзіміз қарастырамыз. Бұл адамдарға салынып жатқан, халқымызға салынып жатқан инвестиция. Сондай-ақ енді бұл жерде әлеуметтік салаға азаматтардың денсаулығын сақтау саласына, білім беру жүйесіне беріліп жатқан қаражаттар. Сол себепті бұл жерде енді бұл қаражаттардың барлығы Қазақстандағы адами капиталды дамытуға бағытталуда. Ары қарай осы қаражаттарды пайдаланудың тиімділігін қамтамасыз етуіміз керек. Бұл үлкен мәселе. Жетіп жатыр ма азаматтарға? Дұрыс пайдаланып жатыр ма, нәтижесіне жетіп жатырмыз ба, мақсаттарға жетіп жатырмыз ба деген енді үлкен мәселе. Бұл жерде сұрақтар жоқ емес, осы жағына біз енді көңіл бөлуіміз керек. Сондай ақ енді алдағы уақытта осы үлкен жұмыстың аясында біз енді білім беру және адамдардың денсаулығын сақтау жүйелеріне көбірек көңіл бөлу керек деп өзім ойлаймын. Адами капиталды дамыту үшін ең алдымен біздің білім беру жүйеміз мықты болу керек. Мектепте жан-жақты білім беру керек балаларға. Оларды үйрету керек бір жағынан, екінші жағынан тәрбиелеу керек, дұрыс құндылықтарды бойына сіңіруге көмектесу керек мектеп. Оларды патриот азамат ретінде дамуына да өзінің бір септігін тигізу керек мектептеріміз. Ары қарай жоғары оқу орындарында оларға бір мамандық бойынша жақсы білім беру керек, жақсы маман ретінде қалыптастырып оларды шығару керек университеттерден енді. Сөйтіп енді осы бағыттарда да көптеген жұмыстар жасалу керек. Егер де біздің білім беру жүйеміз жақсы дамып жатса, алдына қойған мақсаттардың бәрін шешіп жатса,
мықты-мықты мамандар дайындап жатса университеттеріміз. Жақсы патриот, адами қасиеттері мол жас ұрпақты тәрбиелеп жатса мектептеріміз. Бұл сонда біздің енді мемлекетіміздің дамуына өзінің үлкен әсерін тигізетіні сөзсіз. Сондықтан ары қарай сол енді мына әлеуметтік саясатымызда біз енді білім беру жүйесіне көбірек көңіл бөлсек, бұл енді өте тиімді болады деп есептейміз. Әрине, денсаулық сақтау жүйесін ұмытпау керек бұл бағыттарда да. Ауылға шейін енді азаматтарымыздың денсаулығын қамтамасыз етуге бір мүмкіндіктер жағдай жасауымыз керек. Енді осы бағыттарда егер күш салатын болсақ, онда біз енді ары қарай енді сондай денсаулығы мықты, білімді, патриот азаматтар тәрбиелейміз. Олардың енді жұмысы да дұрыс болатыны сөзсіз, ары қарай енді өмір сүру сапасы да жаман болмайтыны анық. Сондықтан енді бұл көптеген мәселелерді, әлеуметтік мәселелерді шешудің жолы Қазақстанда. Ол енді осы салаларды дамыту. Жақсы. Көп рахмет Нурлан Сағатханұлы. Арнайы уақыт бөліп, жан-жақты толымды ақпарат беріп, жылды қорытындылағаныңыз үшін алғыс білдіремін. Сіздерге рахмет. Енді жаңа жылымыз келе жатыр. Сондықтан енді елімізге, барлық біздің азаматтарымызға, бүкіл Қазақстан азаматтарына келе жатқан жыл құтты, берекелі жыл болсын деп тілейміз. Енді өздеріңізге, сіздердің телеарналарыңызға жаңа жылда жаңа шығармашылық табыстар тілеймін. Көп рахмет. Сіздердің де еңбектеріңіз жемісті болсын. Құрметті көрермен, өкінішке қарай бізге берілген уақыт осымен тамам. Назар аударғандарыңыз үшін көптен көп рахмет. Атамекен бизнес арнасы қосулы болсын. Эфирде аман-есен жүздесейік.